Күйеуімді кешіре алмаймын. Қазір не істерімді білмей отырмын. Қазір тұрмыстамын. 11 жыл болды. 2 баламыз бар. Жолдасым жақын құрбы болып 4-5 жыл араласып жүрген қызбен ұсталды. Әртүрлі перепискалар мен звоноктарды телефонынан көріп қалдым. Сол қызбен бір көшеде тұрамыз, бір жерде жұмыс жасаймыз, бірақ дәрежелеріміз әртүрлі. Өзім күйеуімнің белсіздігінен жасанды ұрықтандыру арқылы көтеріп тудым. Ана әйелдің 5 баласы бар. Күйеуі болса көлік апатынан инвалид болып қалған. Басында сол әйелдің тірлігіне көмектесіп жүріп, ақыры соңында кездесіп жүріпті. Ұстап алған сайын үйде береке кетіп мойындамайды. Ана әйел сырт көзге үйіндегі инвалид күйеуін бағып отырған керемет адам сияқты болып көрінеді. Ел айтса менің жолдасым жуас, ал мен кінәлі болып қаламын. Кішігірім елді мекенде тұрамын. Менікі дұрыс емес болып көрініп қалады. Өзімнің тұрақты жұмысым бар. Бүгін күйеуімді артық номермен ұстап алдым. Өзімді жаман сезініп отырмын. Екеуміз үйленген кезде бірігіп үй алдық. Бірге өмір сүріп жатырмыз. Қанша ұрсыссақ та үйден кетіп көрмеппін. Бірінші изменадан ұстағаннан кейін өзіме аз-аздан ақша жинап бастағам. 1-2 жылға жетіп қалар. Балаларым біреуі 2 жаста, екіншісі 3 жаста. Не істерімді білмей тұрмын. Көмектесіңіздерші деген осындай оқырман хаты.